Саламатсыздар ма, құрметті хандар мен мырзалар. Бүгін сіздерді елімізде өткен әкімдердің халық алдында есеп берген туралы мәліметпен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2005 жылғы 6 сәуірдегі жарлығына сәйкес қоғамды мемлекеттік органдардың жұмысы жайында хабардар ету, халықты мемлекеттік басқару процесіне тарту мақсатында жыл сайын барлық деңгейдегі әкімдер халық алдында есеп беруге тиіс. Биылғы жылы 8,5 мың есепті кездесулер өткізілді. Оларға 1 миллионнан астам адам қатысты. 24 мыңнан аса сұрақтар келіп түсті. Мемлекеттік басшының тапсырмасы бойынша президент әкімшілігі есепті кездесулердің қорытындыларына талдау жасады. Жалпы алғанда әкімдердің жыл сайынғы есептеріне халықтың қызығушылығы артқан. Мәселен, 2002 жылмен салыстырғанда кездесулерге қатысушылардың саны 1,5 есе өскен. Талдау көрсеткендей, ауыл тұрғындарын әсіресе сумен, газбен қамтамасыз ету, жолдарды жөндеу, әлеуметтік мәдени объектілерді қайта жаңарту проблемалары алаңдатады. Қалалықтарды тұрғын үйге қолжетімділік, балаларды мектепке дейінгі білім берумен қамту, инфрақұрылым желілерін жөндеу, қоғамдық көлік жүруін ұйымдастыру, аулаларды абаттандыру және тағы да мәселелер толғандырады. Бұдан басқа әкімдермен кездесу барысында тұрғындар көбінесе жергілікті әкімдердің құзырына кірмейтін орталық мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялар құзыретіне жататын проблемаларды көтерді. Олардың қатарында электр энергиясы, газбен жабдықтау мәселелері, интернетке қол жеткізуді қамтамасыз ету және де тағы да басқа сұрақтар бар. Өңірлердің ең өзекті проблемаларының бірі жұмысқа орналасу болып табылады. Талдау көрсеткендей, көптеген қалалар мен аудандарда халықты жұмыспен қамтуға бағытталған мемлекеттік бағдарламалар тиісінше жүзеге асырылмайды. Жүргізілген талдаудың нәтижелері бойынша сондай-ақ халықтың көтерген проблемаларды уақытында шешу үшін елбасы үкіметке Астана мен Алматы қалаларының облыстар әкімдерімен бірлесіп үкімет мүшелерінің орталық мемлекеттік органдар, ұлттық холдингтер мен компаниялар басшыларының әкімдердің есепті кездесулеріне қатысуын қамтамасыз етуді, орталық мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялар деңгейіндегі шешімі талап етілетін ұсыныстар мен мәселелерді жүзеге асыру жөнінде іс-шаралар жоспарын әзірлеуді, халықты жұмыспен қамтуға бағытталған индустриялық, инновациялық даму, бизнестің жол картасы 2020, жұмыспен қамту 2020 мемлекеттік бағдарламаларды және Қазагро ұлттық холдингтің инвестициялық жобаларын іске асыру тиімділігін арттыруды тапсырды. Сонымен бірге мемлекет басшысы жергілікті өзін өзі басқаруды жетілдіру және жергілікті атқарушы органдардың қызметіне қоғамдық бақылауды күшейту үшін есепті кездесулердің форматына және өткізу кезеңділігіне өзгерістерді енгізуді тапсырды. Сондай-ақ ауылдық әкімдердің есепті кездесулерін 90 сайын бір рет өткізу, аудан мен қалалар әкімдерінің есепті кездесулерін жылына кемінде 2 рет өткізуді қарастыруды тапсырды. Аталған тапсырмалардың орындалуы бақылауын мемлекеттік басшысы президент әкімшілігіне жүктеді. Назарларыңызға рахмет.